Галина Соловьева Ойқалы ықшам ауданының тұрғыны. Нәзікжандының үйі топан судың астында қалған. Осыған байланысты жерлесіміз Лорд мектебіндегі эвакопунктте орналасқан. Қазір өзінің күйеуімен және шөбересімен жатақханаға көшіп келген. Шөбересі 14 жастағы қыз, ал ерлі зайыпты 70-ті желкелеген жандар. Здесь все красиво. Все новое. Біз кеше келдік, іші өте әдемі, жарық, барлығы жаңа. Ал Наталья Мостовщикова өзінің әпкелерімен көшіп келген. Айтуынша жаңа жатақхана өте жылы. Ой, три сестры. Бұл жерге үш әпкелі сіңілі болып, жаңа ғана келіп жатырмыз. Ойқалада тұрғанда да бірге болған едік. Жатақхана жақсы сияқты, іші жылы. Әзірге осы жерде боламыз. Тасқыннан зардап шеккен қауым кешеден бері жатақханаға көшіп жатыр. Уақытша тұрақ Мағжан Жұмабаев 142 мекен жайында орналасқан. Шаһарда негізі 7 эвакопункт бар. Солардың барлығындағы азаматтар енді осы жерді паналамақ. На сегодняшний день уже 100 семей переехала в этот эвакопункт. Эвакопункттерде 195 зардап шеккен адам тұрған еді. Қазір осы жерге 100 отбасы көшіп келді. Қалғандары әлі орналаспады. Бөлмелер 144 адамға шақталған. Барлығы бірдей сыймайды. Бірақ бұдан басқа дайындап қойған тағы бір жатақханамыз бар. Ешкімді баспанасыз қалдырмаймыз. Тұрғындар 42 айына дейін осында тұрмақ. Күзге таман студенттер келеді. Түрлім барысында да жатақханаға бір сыпыра адам келді. Халық заттарын баспанаға кіргізуде. Тоғыз қабатты жатақхананың іші жылы, тамақ пісіретін электр пеш бар. Сыртқы есік құлыпталады. Төсек орын түгелдей жаңа. Бір қабат 6 секциядан тұрады. Ішінде 3 бөлмеден. Жаңа тұрақты полицейлер мен еріктілер бақылайтын болады. Мадина Қаби, Шернес Иманов, МТРК.